Баршаңызға сәлем достар, менің есімім Арынғазы. Бүгінгі видеомда сіздерге Корея туристік орталығынан келген сыйлық жайында айтатын боламын. Видеомды соңына дейін көріңіздер. Ең алдымен өзімді таныстыра кетейін. Менің есімім Елтаев Арынғазы. Қазір Орал қаласында тұрамын, студентпін. Және де осы Корея мәдениетіне деген қызығушылығым бұрыннан бар. Және осының арқасында көптеген кореялық байқауларға, кішігірім конкурстарға, жарыстарға қатысып түрлі сыйлықтар алған болатынмын. Бұл жолғы Корея туризм орталығынан алған сыйлығым ерекше сыйлықтың бірі болды. Сондықтан сіздерге көрсетуді жөн көрдім. Ең алдымен бұл сыйлықты қалай алғанымды айта кетейін. Корея туризм орталығы бұл Қазақстандағы орталық. Оның Инстаграм парақшасында түрлі жарыстар ұйымдастырылып отырады. Және де жарысқа белсене қатысқан жандарға осындай тегін сыйлықтар беріледі. Қазақстанның кез келген аймағына жеткізу тегін. Сіздерге де айтарым, белсенді болып осы парақшадағы түрлі конкурстарға қатыссаңыздар, осындай әдемі, керемет сыйлықтар алатын боласыздар. Ең алдымен бұл сыйлықтың атауын айта кетейін. Көбінесе осы кореялық орталықтардан, кореялық түрлі жарыстардан, конкурстардан ұтқан адамдарға берілетін сыйлықтарды Korean Gift Box деп атайды. Korean Gift Box бұл кореялық сыйлық қорапшасы деп аталады. YouTube әлеуметтік желісінен Korean Gift Box деп іздеп қарайтын болсаңыз, түрлі жарыстарға қатысып осындай сыйлық ұтып алған адамдардың қорапты ашқан сәтіндегі видеоларды көретін боласыздар. Міне бүгін мен де сіздерге дәл осылай осы сыйлықты ашып көрсетуді жөн санадым. Ең алдымен Korea Tourism Organization орталығына көп рахмет айтамын. Бұл орталық өте әйгілі орталық. Біздің Қазақстанда ғана емес, түрлі елдерде өкілеттіліктері бар. Және де түрлі жарыстар, конкурстар өткізіп тұрады. Белсенді болсаңыздар, сіздерге де осындай әдемі сыйлықтар беріледі. Сонымен сыйлықты бірге ашып көрейік. Korea Tourism Organization, Корея туристік орталығы. Өте керемет, ашқан сәттен бастап осындай әдемі көріністі көресіздер. Түрлі тәттілер, тағамдармен толтырылған қорапша. Ең алдымен бірінші менің қолыма іліккені Mac and Cheese токпоки. Mac and Cheese. Mac and Cheese бұл макарон және ірімшік, яғни сыр деген мағынаны білдіреді. Арнайы токпоки макаронмен және ірімшікпен. Келесі сыйлық Laverland Crunch. Laverland Crunch. Origi Nolmat Kim. Origi Nolmat Kim. Бұл қытырлақ лавр жапырағынан жасалынған өнім, тағам. Бұл өнімді жалпылама Кореяда көп қолданады. Әсіресе біз дорамаларынан көретініміздей, көбінесе күріш тағамына қосып жейді. Келесі тағам, жаңағы лавр жапырағынан жасалынған тағам, ол да Laverland Crunch. Origi Nolmat Kui Kim Snack. Лавр жапырағынан жасалынған арнайы қытырлақ. Келесі бізде Ходу Амонды Юлмуча. Ходу дегеніміз жаңғақ, Амонды дегеніміз бадам, Юлмуча дегеніміз бұл қуырылған шай. Осы үш өнімнің қоспасынан жасалынған арнайы шай десек те болады. Бұл қорапта осы шайдың 4 данасы бар екен. Өте керемет пайдалы өнім деп ойлаймын, өйткені Корея осындай шайлармен, түрлі денсаулыққа пайдалы өнімдермен өте атақты. Осындайдың ішінде 4 данасы бар екен. Одан кейін келесі бізде косметика. Атап айтар болсақ, Hand and Nature, hand cream. Hand дегеніміз қол, яғни қолға арналған крем, қол және табиғат деген атаумен. Intensive hydration, қарқынды ылғалдандыру деген мағынаны білдіреді қазақша. Nature Republic, Hand and Nature. Арнайы ылғалдандыруға арналған, қолға арналған крем. Келесі бізде тағы да косметикалық өнім Good Skin, жақсы тері деген мағынада, және бұл бренд Noni деп аталады екен. Noni Healthy Skin дейді. Салауатты тері деген мағынаны білдіреді. Healthy Skin Sengi, яғни бұл теріге арналған арнайы өнім. Қорапшамыздағы ең соңғы сыйлық бұл маска Imagine Your Korea. Өз Кореяңызды елестетіңіз деген атаумен және де осы Корея туристік орталығының суреті бар маска. Міне достар, біздер бүгін Корея туристік орталығынан келген сыйлықты бірге аштық және де ішіндегі заттарды өздеріңіз көрдіңіздер. Өте пайдалы түрлі тағамдарымен, косметикасымен, тәттілермен бірге келген. Болашақта мен осындай бағытта түрлі видеолар түсіретін боламын. Яғни Кореядан келген әрбір сыйлыққа сіздерге арнайы видео түсіріп таныстыратын боламын. Сіздер де осындай сыйлықты ұтып алғыларыңыз келсе, түрлі интернеттегі, әлеуметтік желілердегі Корея туристік орталықтарының, Кореяның парақшаларында белсенді болып, конкурстарына қатысу арқылы осындай әдемі пайдалы сыйлықтарды жеңіп ала аласыздар. Сіздерге бүгінгі видеом пайдалы болды деп ойлаймын. Назарларыңызға көп рахмет, сау болыңыздар.